Баршаңызға сәлем, сіздермен мен Бақдәулет, және бүгінгі видео сабақта біздер Feature Simple шағының Passive Voice'ның жасалу жолына тоқталатын боламыз. Алдымен бұл видео сабақты көрмес бұрын, егер негізгі Passive Voice'қа арналған бірінші сабақты көрмеген болсаңыз, сол сабақты көруге кеңес беремін. Алғашқы негізгі сабақты көріп болғаннан кейін барып қана осы сабаққа көшіңіз. Сол кезде ғана бүгінгі сабақ осы сабақ сізге толық түсінікті болатын болады. Жақсы. Алдымен Feature Simple'дың жасалу жолына тоқталмас бұрын by және with демеуліктерін Passive Voice'та қалай қолданамыз, соған тоқталып өтейін. Жалпы, осы уақытқа дейін уже көрген болсаңыздар, қаншама мысалдардан by не болмаса with демеулігі өте жиі кездеседі. Қай кезде by, қай кезде with демеулігін қолданамыз. Қарасаңыздар экранда by демеулігін біздер қандай да бір осы Passive Voice'та іс-әрекетті жасаушы адамды қосып айтқымыз келген жағдайда ғана қолданамыз. Мысалы, the cakes were made by Сәуле. Қандай да бір торт пісірілді, бірақ ол тортты пісірген адам Сәуле. Демек, мен Сәулені атын атап, іс-әрекетті орындаған осы Сәуле деп айтып қосқым келген жағдайда by демеулігін қолданамын. The cakes were made by Сәуле. Ал жақсы, енді іс-әрекетті жасаушы адамды қолдану үшін by қолдансақ, онда қандай да бір сол іс-әрекет жасау барысында құрылғыны қолдансақ, материал қолдансақ, не болмаса қандай да бір ингредиент қолдансақ, онда ол жағдайда with демеулігін қолдануымыз керек. Мысалы, the cake was made with eggs, flour and butter. Не болмаса butter. Американдық акцент бойынша. Демек, бұл не деген сөз? Тортты пісіру барысында қандай нәрсе, қандай ингредиенттер қолдандық, Жұмыртқа, ұн, май деген секілді. Демек, дәл осы секілді жаны жоқ заттарды, не болмаса іс-әрекетті орындаушы емес нәрселерді атап қосқымыз келсе, онда with демеулігін қолданады екенбіз. Жақсы, бұл енді сіздерге толықтай түсінікті болды деп ойлаймын. Ал енді біздер осы негізгі сабақтың тақырыбына көшейік. Бұл жерде Feature Simple'дың Passive Voice'ның жасалу жолы. Экранда көріп тұрғандарыңызда Feature Simple'дың Passive Voice'ның жасалу жолының формуласы will plus be plus verb 3 не болмаса verb ed болу керек. Жақсы, формуланы бір осылай қарап естеріңізге сақтап алыңыздар. Енді астындағы active voice'a қарапайым сөйлемді алып қарайық. I will punish my students for cheating. Яғни аудармасы, мен өзімнің оқушыларымды экзамен кезінде көшіретін болса, оларды не аламын дейді, жазалайтын боламын. Feature Simple'да қолданып тұрған қарапайым сөйлем. Енді осы сөйлемдегі ең бірінші object, яғни объекті, нысананы табайық. Ол қайсы? Дұрыс жауап бізде my students. Етістік. Will punish, іс-әрекетті орындаушы зат есім I. Енді сөйлемде біздер объектіні тауып алдық. Олай болса, passive voice жасау өте оңай. Объектінің сөйлем басын шығарамыз да, жоғарыда көрсетілген формула қойып жібереміз. My student сөйлем басын шығарамыз, ары қарай не болады? Will be punished by me. Яғни, will be punished. Дәл экрандағы формула бойынша. Punished болып кетті. Will'дан кейін be қосылды. Және my student сөйлемнің басына көшірілді. Міне, passive voice'ке айналдыру процесі дәл осылай жүзеге асады. Жақсы. Ал енді келесі мысалды бірге жасап көрейік. Our boss will ask several questions. Не істейміз? Сөйлемдегі объектін табайық. Оны табу үшін іс-әрекетті орындаушы есім our boss will ask етістік several questions object. Объект нысанайы. Сөйлемнің басына шығарамыз. Сіздер уже жасап қойған болуларыңыз керек. Бірге тексеріңіздер менімен бірге олай болса. Several questions сөйлем басына шықты. Одан кейін не болады? Will be verb 3 не болмаса verb ed. Ask етістігі бізде дұрыс етістік болғаннан кейін оған қарапайым ed жалғап тұрмыз. Several questions will be asked by our boss. Дәл осылай біздер Feature Simple'дың Passive Voice'ның жасалу жолын жасайды екенбіз. Енді қараңыздар. Экрандағы формуланы алып тастадым. Енді бұл жол формуласыз Feature Simple'дың Passive Voice'ның жасап көрейік бірге. Қарапайым сөйлем.
We will watch the new film Avatar 2 tomorrow. Біздер жаңа Аватар 2 фильмін көретін боламыз ертең дейді. Енді осы сөйлемдегі іс-әрекет орындаушы зат есім қайсы? Зат есім we, етістік will watch, ал object the new film Avatar 2. Бұл бізде object. Енді формула бойынша не істейміз? Object шығарамыз да алдындағы слайдтағы формула кетіреміз. Кеттік. Дұрыс жауап бізде болады 1, 2, 3. The new film Avatar 2 will be watched by us. Міне, дәл осылай біздер future simple'дың passive voice'ын жасай алады екенбіз. Енді өте маңызды нәрсе. Қалған етістіктің passive voice түрлерін жасалу жолдар міндетті түрде қарап үйреніп алыңыздар. Қалған сабақтар менің YouTube каналымда тегін доступта тұр. Просто YouTube каналыма өтіңіздер. Passive voice'қа байланысты барлық 8 сабақты полностью қарап шығыңыздар. Ал олай болса дәл қазір сіздерге менен тапсырма, үйренген білімді қолданысқа енгізіңіздер. Insights into action. Бірінші passive voice берілген сөйлемді active voice'қа, ал екінші мындағы I will buy another flat for my mother. Яғни active voice'ағы сөйлемді passive voice'қа айналдырыңыздар. Ал мен сіздердің тапсырмаларыңызды міндетті түрде орындағандарыңызды комментарийда көріп, бағалап, лайк басып тексеретін боламын.